Ресейлік танымал композитор, музыкалық продюсер Алекс Давия ат басын Алматыға бұрған. Себебі ол өзінің авторлығанын Индира Елемеспен жазбақшы. Осыған дейін Қайрат Нұртаспен жұмыс істеген композитор неліктен отандық әндерді сынға алды. Тілшіміз тарқатып айтып берсін. Ресейлік танымал әншілер Сати Казанова, Егор Критпен және Blackstar продюсерлік компаниясының қатысушыларымен жұмыс жасап жүрген Алекс Давия енді қазақстандық әндерді өңдеуге кіріскен. Ал Алекстің авторлық әніне отандық әнші Индира Елемес құда түскен. По сей день мы работаем, записали около 7 песен. Осы күнгі дейін 7 ән жаздық. Қазір тағы 5 ән жазуды жоспарлап отырмыз. Солардың бірі менің авторлық әнім. Бастапқыда оны қазақша жазғымыз келді, бірақ ақыры орысша жазатын болып шештік. Ән сол баяғы махаббаттың сырын шертеді. Десекте, композитор бұл туындысын сары майдай сақтаған айтып қалды. Сонымен 2 жыл бойы сандықта жатқан ән неліктен әлі күнге дейін жарық көрмеді. Алекс Давид маған 2 жыл бұрын бұл әнді берген болатын. 2 жыл әлі жазылған жоқ. Осы келесі айда жазылу жоспарда бар. Бұл дуэттық ән, енді біз білмей жатырмыз, кіммен айтуға болады. 2 жыл бойы басымызды қатырып, қазақ тілінде болама, оған тіпті текст те жаздырып, сөз те жаздырып көрдік, бірақ келмейді ұйқас. Бірақ Индира Елемес Алекс та өріге салған жалғыз отандық әнші емес. Ол осыған дейін Қайрат Нұртас, Рысбек Аташ секілді әншілердің әндерін өңдеген. Отандық музыка саласымен біршама таныс Давия сөз арасында олардың ресейліктерден айырмашылығын айтып берді. Здесь, ну что и что я слышу в Казахстане? Қазақстанда бір үрдіс бар. Ол Ресейде де болған. Қазір Ресейде халық өзі қалаған әнді ғаламтор желісінен жүктеп тыңдай алады. Бұрынғыдай шектеу жоқ. Сонысымен ерекшеленеді. Бізде қазір жас рэперлер дамып келеді. Оларды осыған дейін радиодан тыңдаймыз деген ешкімнің ойына келмеді. Ал бұл жақта белгілі бір шектеулер бар. Яғни әндердің бір-біріне ұқсас сарыны бар. Ал біз ондай кезеңнен өтіп кеткенбіз. Кезгелген композитордың қызмет ақылы, ал ол Ресейден келген болса, онда тіпті қымбат болар. Ол бізге жақсы жеңілдік жасайды, жақсы жеңілдік жасайды. Бұл кісі, енді, білмеймін енді ол ақша жағын мен шешпеймін ғой. Гүлайна Ақсұңқар, Темірбек Нұғманов, хедлайнер.